Индонезияда қаулаған орман өртінен көршілес Сингапур тұрғындарының тыныс алуы қиындап кетті. Қара түтіннің кесірінен аралдық мемлекеттің ауасы қатты ластанған. Экологтар адамдардың денсаулығына қауіп-қатер төніп тұр деп дабыл қағуда. Көз аштырмайтын түтіннен қала көшелеріндегі қозғалыс тоқтады. Ел үкіметі тұрғындарға мүмкіндігінше үйде отыруға кеңес береді. Бұған қоса ірі спорттық шаралар кейінге қалдырылған. Сингапур билігі индонезиялық әріптестерімен қоршаған ортаны қорғау мәселесі бойынша бас қосып келіссөз жүргізуге уағдаласты.